Алдыңғы жолы дайындап қатырып қойған пельмендерді қалай пісіремін, соны көрсетейін дегенмін. Негізі әдеттегідей суға да пісіре беремін, бірақ бұл жолы осындай вариантты таңдадым. Пельменді кейде бульонсыз ішкім келген кезде арасында осылай пісіремін. Осылай пісірген менің отбасыма да ұнайды. Ең алдымен құрғақ сковородканы орташа отта қыздырып алып, осылай щеткамен май жағып шықтым. Одан кейін қызған сковородкаға пельменді салып, осылай қызарғанша жақсылап араластырамыз. Қызарғаннан кейін үстіне осылай ыстық су құйдым. Ыстық су құйып болғаннан кейін де жабысып қалмау үшін тағы да біраз араластырып, дәміне қарай тұз, бұрыш қосып, бетін жауып біраз бұқтырып қоямыз. Орташа отта 15-20 минуттай бұқтырылғаннан кейін осылай су тартылып қалады. Сол кезде үстіне осындай грек йогуртын қоссаңыз болады. Негізі қаймақ та қосуға болады, бірақ мен майлығы аз деп көп рецепттерде осындай грек йогуртын пайдаланамын. Грек йогуртын қосып, осылай жақсылап араластырып алғаннан кейін үстіне сыр қосып, бір 3-4 минутқа ғана бетін жауып қалдырамыз. Сыр ерігенше, сыр еріп болғаннан кейін плитаның астын өшіреміз. Бізде осындай сливочный соуста пельмен дайын болады. Дастарханға ұсынар кезде бетіне көкшіп қосып әрлесеңіз болады. Және де қасына балғын көкөністерден дайындалған салатты ұсынуды ұмытпаймыз. Егер пельменді осылай дайындап көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Бұл өте дәмді және калориясы өте аз болып шығады. Егер рецептім ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Каналымда түрлі күніне 4 уақыт тамақтануға болатын ПП рецепттер бар.